Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Саят. Бүгінгі видеода біз Лайв Раша ойнауды әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Айтпақшы, достар, біз жаңа серверге көштік. Бүгінгі видеода сол туралы айтатын боламыз: не үшін көштік, не болды, қандай қызықтар болды. Ал арнама жазылып, видеоға лайк бассаңдар, онда біз, короче, бұл жаққа көшкендегі басты мақсат ол экономика. Яғни бұл жақта экономика аз, жаңа сервер болғаннан кейін. Бұл жақта қарасаңдар, міне, картада жасыл үйлер тұр, яғни сатып алынбаған. Ал Москвада барлық үйлер сатылып алынып қойған және олар 5 миллион, кемі 10 миллион тұрады. Ал бұл жақта ең көбі 2-3 миллион тұрады. Сол себепті біз бұл жаққа келген болатынбыз, короче. Және бұл жақта бізге даму қиын болды. Дәл қазіргі таңда менде қолымда 553 мың бар. Бұны жинау өте қиын болды, себебі бізде бұл жақта новый уровень болған екен, сондай болады. Айтпақшы, достар, біз деген команда аштық, Рок командасы. Себебі ол командада, яғни, кімдер бар дейсіздер ғой. Оның бірі Дима Кизет, Мико және де Дайре каналы. Осы төрт канал болып, яғни, өзіміз команда аштық. Және бұл Рок деген осы Лайв Рашаның екінші Севастополь серверінде ойнайтын команда болады. Осы жақта ең мықты семьяны біз ашатын боламыз деп алдымызға мақсат қойдық. Короче, төрт ютубер бірге болып, енді солай жасап жатырмыз. Ал сіздерді осы ойында күтеміз, бәріңізді. Біз скоро семья ашамыз, дамимыз, үй аламыз. Ал сіздер оны тек қана көре бермей, осы ойынды жазып ойнаңыздар. Бұл ойынды жазу үшін сіздер осы видеоның описаниясына өтіп, сол жерден «ойынды жазу» деген жерден жаза аласыздар. Айтпақшы, достар, менің ойындағы номерім 1209 09. Оны сіздер, яғни, маған звондау үшін былай жасайсыздар: /call 120909. Міне, осылай жазсаңыздар, мен өзіме, яғни, қоңырау шалып жіберемін, сіздер маған қоңырау шаласыздар осылай. Ал, достар, айтпақшы, менің телеграм каналым бар описанияда, соған өтіп, тіркеліп қойыңыздар. Сол жерден, яғни, сенімен ашылғанын бәрін көріп отыра аласыздар. Ал, достар, короче, осы біздің басты мақсатымыз бұл жаққа көшкендегі экономика. Видео ұнады деген ойдамын. Егер ұнаса, лайк басып, арнама жазылып кет. Келесі видеоларды